Осы ауыл шаруашылығының тамырына қан жүгірту мәселесі елбасы жолдауында айтылды. Бұл сала ел экономикасының жаңа драйверін айналу тиіс делінді. Бүгін ауыл партиясының өкілдері Алматыда бас қосып, президент жүктеген осы міндетті орындаудың жолдарын қарады. Ауылдықтар ауқымды жұмыс ұсақ шаруашылықтарды әрлендіруден басталу керек десті. Елбасының жолдауында да бұл ауыл шаруашылық ол негізгі бір драйвер болуы мүмкін деп бекерден бекер айтып отырған жоқ. Біздің Қазақстанның резерві, мүмкіншілігі өзін өзін жағы қамтамасыз ету, тамақпенен, азықпенен қамтамасыз ететін жағдайы бар. Өзіне ғана емес, және экспортқа шығаратын жағдай бар. Сондықтан әрине ауыл шаруашылыққа көңіл бөлгендер бөлініп отырғаны өте дұрыс. Осы аграрлық мәселелерін шешетін мәселелерінің біреуі сол жағы кооперация болып тұр.